Шапрашты тұрғын алабында жеке кәсіпкерлер есебінен спорт кешенінің құрылысы жүріп жатыр. Мың балаға лайықталып салынып жатқан әлеуметтік нысанның жоба құны 168 миллион теңге. Спорт кешенінде балалар 5 спорт түрімен тегін айналысады. Нысанда жаттықтырушыларға арналған арнайы жатын бөлмелер қарастырылған. Барлық жағдай жасалған орында жаттықтырушылар отбасымен тұруға мүмкіндік алады. Бұл жерде қазір 40 соттық жерге шағындалып соғылған спорт комплекс. Енді бұл жерде қазір мемлекет тарапынан ешқандай қаржы қарастырылмаған. Бұны соғып отқан жердің иесі де, құрылыс жүргізіп отқан жаңа тұлғалар да осы Шапрашты тұрғын алабының азаматтары. Біреуі жерін берсе, екіншісін құрылыс жүргізіп жатыр. Енді жалпы бұл жерде жеке инвестиция тартылған, өзі кәсіпкерлердің есебінен. Жалпы инвестицияда 200 миллионға жуық қаржы. Спорт кешеніне Шапрашты, Сайрам, Өтеміс тұрғын алаптарының балалары келіп қатыса алады. Оларға қазақ күресі, еркін күрес, дзюдо, каратэ, шағын футбол үйірмелері ұсынылады. Құрылысы қарашада басталған нысан тамыз айында ел игілігіне беріледі. Сондай-ақ кәсіпкерлер кешен жанынан жабық футбол алаңын салуда жоспарлап отыр.